Bugün kay gün neşesi bilesiz be? Bunu siz vaktin zımırap ötüp jatkanı deysiz be? Joq, şın mende bul bizdin turmus dengeyimizdin görnüsü. Armısızlar ağayın, Xabar Arnasının eferinde bizge xabarlasqan azamattardın meselesi. Көз сүйсінетін көркем қала, бірақ жанға жайлы жаны бар ма? Сол жақ жағалау бірінші Астана дегенде сол жақ жағалау еске түседі. Өткен жағдай өзімен кетсін, жылыту маусымына дайындық жылдағыда емес шығар. 51 жылдан басап қойылған қазандықтар, соңғысы 58-59 жылдары қойылған. Бізге хабарласса, бізден үміт күткендер, әрекеттен берекет бар ма? Бір адам обязательно қалу керек еді, бір баланы апару үшін. 2023 жылдың 6 айында артқа тастадық. Шілде келгенде шіркін айға басатынымыз бар емес пе? Бұл жолы осы бір одағайды қандай эмоцияда көбірек қолданып жатырсыздар? Жаңашылдықтар жандарыңызға жағып жатыр ма? Әлде өткенге жетпей өкіндіріп жатыр ма? Не десек те, бірінші шілде біздің өмірімізге біраз өзгеріс әкелді. Сонымен қандай мүмкіндіктерге жол ашылды? Ең бастысы кімдерге ашылды? Шілде айынан басталған өзгерістер мүмкіндігі шектеулі жандарды да шеңберден тыс қалдырмады. Бірінші шілдеден бастап мүгедектігі бар адамдарға берілетін әлеуметтік жәрдемақы 14,5%-ке артпақ. Мүгедектігі бойынша жәрдемақының мөлшері мүгедектіктің тобына және себебіне, сондай-ақ тиісті қаржы жылына арналған республикалық бюджет туралы заңда белгіленетін ең төменгі күнкөріс деңгейінің шамасына байланысты болады. Қазіргі таңда мүгедектігі бойынша мемлекеттік әлеуметтік жәрдемақы алушылар саны 532 мыңды құрады. Бірінші топтағы мүгедектігі барлар 77 889 теңгенің орнына бірінші шілдеден бастап 89 248 теңге алады. Екінші топтағы мүгедектігі бар адамдарға 62 068 теңгенің орнына 71 398 теңге беріледі. Үшінші топтағы мүгедектігі бар адамдарға 42 190 теңгенің орнына 48 681 теңге төленеді. Бір апта 7 күн 4 күндік жұмыс күні. Иә, сіз дұрыс естідіңіз. Бұдан былай қазақстандықтар 4 күндік жұмыс аптасына ресми түрде ауыса алады. Еңбек кодексіне енгізілген өзгеріс осы. 1-ші шілдеден бастап жұмыс беруші мен қызметкерлер өзара келісім бойынша 5 күндік немесе 6 күндік жұмыс аптасын кезектестіру құқығымен 4 күндік жұмыс аптасын белгілеуге рұқсат ету қарастырылды. Айта кететіні, 4 күндік жұмыс аптасына көшкендерге үстеме жұмыс үшін қосымша ақы төленбейді. Енді ол табысқа байланысты. 4 күн болса табыс аз болады. Біз мектепте жұмыс істейміз, бізге 5 күндік ыңғайлы. Жұмыс беруші мен жұмыскердің ортасында келісім арқылы жүргізілетін нәрсе. Менің өзімді көзқарасым, қазіргі таңда өркениет дамып келе жатыр ғой. Азаматтардың жалпы обасынан жұмыс пен және бос уақытын тепе-теңдігі сақталу керек болашақта ше негізі. Ал енді қаншалықты бұл біздің нарыққа тиімді, оны уақыт көрсетеді. Ата-ананың қадірін балалы болғанда түсінесің, ал шілденің бірінен бастап ата-анасы зейнетке шыққанда қадірін түсінетіндер көбейетін сыңайлы. Оған себеп зейнетақы жүйесіндегі өзгерістер. Елімізде қарияларды зейнеткерлер деген әлеуметтік санатқа жатқызады. Сол зейнеткерлеріміз осы айдың 1-ші шілдесінен бастап еңбек сіңірген жылдары бойынша жинақталған қаражатты NPF отбасы.кз интернет платформасы арқылы тұрғын үй жағдайларын жақсарту үшін отбасы банкі тұрғын үй құрылыс жинақ банкіне немесе 2-ші деңгейдегі банктерге жүгіне алады. Тағы бір қоса кететіні, отбасы банкі тұрғын үй құрылыс жинақ банкіне жүгіну арқылы атап өткен интернет платформамен бір жолғы зейнетақы төлемдерін емделу мақсатында пайдалана алады. Елімізде қылмыстық құқық бұзушылық фактілері өршіп тұр. Өткен аптаның өзінде Қазақстанда 2500-дей қылмыс тіркелген. Оның басым бөлігі тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қатысты. Бұл мәселені күштеу шарасымен шешу мүмкін болмай тұр. Ішкі істер министрі Марат Ахметжановтың үкімет отырысында айтқан сөзі осыған саяды. Министрдің айтуынша, биыл отбасылық тұрмыстық салада 668 қылмыс жасалған. 60% жағдайда жәбірленушілер полицияға арыз жазудан бас тартады. Сол себепті үй тирандарын жауапқа тарту қиынға соғып тұр. Енді заңдағы түзетулер өтініш беру форматынан анықтау форматына көшу заң бұзған адамды арызсыз-ақ жауапқа тартуға мүмкіндік береді. Тәуелсіз жұмысшыларымыз енді салық төлемек. Такси бағасын арзандата алмай жүргенімізде енді ол одан бетер қымбаттауы мүмкін. Оған себеп 1-ші шілдеден бастап курьерлер мен такси жүргізушілері салық төлеуге міндеттеледі. Мұндай қанатқақты жобаны Қаржы министрлігі іске қоспақ. Ведомствоның хабарлауынша әзірге жобаға барлығы емес, тек ынта білдіргендер ғана қатыса алады.
Бұл үшін олар алдымен жеке кәсіпкер ретінде тіркеліп, тиісті құжаттарды онлайн платформа арқылы ұсынуы керек. Сосын операторлар ай сайын олардан жарты жылдық кірістің 1%-ін алып отырады. Егер ол бұрыннан жұмыс істеп тұрған жеке кәсіпкер болса, онда салық режимін өзгертуі керек. Күнтізбеде 6-шы шілде Астана күні, биыл Елордаға 25 жыл. Жігіттің жасы. Ал қазақта жігіттің жұмсаған күшін сұрама, бітірген ісін сұра деген тәмсіл бар. Ширек ғасырда Астанада не іс бітті? Шын мәнінде көп іс бітті. Аз ғана уақытта көз сүйсінетін көркем қала бой көтерді. Бірақ қала дегеннің қаптаған ғимараттан ғана тұрмайды. Оның жаны болу керек. Яғни тұрғындардың жанына жайлы, тұрмысына қолайлы мекен болу керек. Астана осы үдеден шығалып жатыр ма? Басқа емес, бас қала тұрғындарының өздерінен сұрадық. Бүгін 6-шы шілде елордамыздың туған күні. 25 жылда ірі, әсем, сұлу қалаға, мегаполиске айналған Астана өмір сүру үшін қаншалықты қолайлы қала көшелеріне шығып, тұрғындардың пікірін білейік. Қанша уақыт болды көшіп келгендеріңізге? Бір айдан енді асып отыр. Ұнап жатыр ма? Иә, ұнап отыр пока. Нормын. Қаншалықты қолайлы өмір сүруге? Нормально. 60-70% ғой. Өмір сүруге қолайлы. Ауа райы да сәл салқындау кішкене. Сол жағынан жақсы. Қыста көремін сені. Сіздер қай жақтан көшіп келдіңіздер? Алматыда. Иә. Салыстырмалы түрде қалай екен? Салыстырмалы түрде жаңағыдай 60-40 ғой. Баға жағынан разница жоқ. Бір жерде қыдыру жағынан да бір жерде. Только сол бізге не істеп жатқан погодасы ғана. Ал бұрай баға, қыдыру, тамақ, продукты ол жағынан бағалар бір жерде. А бірақ үйдің бағасы разница бар кәдімгідей. Бүгін бағасы Астанада арзан, Алматыда қымбат. Жастар көп, жастар көп келеді осы жаққа. И көп жақта халыққа көп көмектеседі. Государство жақтан да жақсы. Жұмыс істеуге қолайлы ма? Жұмыс істеуге иә, жастарға жұмыс көп. Астанада тұрасыздар ма? Қонақсыздар ма? Қай жақтан келдіңіздер? Қызылорда. Қызылордадан. Енді мына қалаға қонақ болып жатсыздар. Салыстырмалы түрде Астана қаншалықты қолайлы қала екен өмір сүруге? Енді Қызылордамен салыстырғанда әрине қолайлы, таза ауасы. Қызылорда енді экологиялық аймақ қой. Астанада более ауа таза, салқын. Қызылорда қазір мысалы қатты ыстықтар болып жатыр. Сол шілде айында мен жылда осы жаққа кетіп қаламын енді. Сіз үшін бір Астана дегенде қандай вайб сезінесіз? Астана жұмыс вайбы. Рабочий, ақша табу. Ақша табу. Бизнес. Бәрі ақша осы Астанада. Қалай ойлайсыз, Астана өмір сүруге қаншалықты қолайлы қала? Өмір сүруге, жұмыс істеуге жалпы қолайлы. Өмір сүруге де ыңғайлы жалпы. Мысалға... Жұмыс жағынан жастар бар, перспективасы өте көп. Қыста болмаса, қыста суық, ал бұлай жазда керемет. Ауа райына байланысты. Ал мынау қаладағы инфрақұрылым жағынан қалай айтар едіңіз? Автобустар жақсы жүреді, бірақ көбірек болса жақсы болушы еді, иә. Негіз қай жағалауда тұрасыз? Осы сол жағалауда тұрам. Сол жағалауда бір соңғы кездері су болмады деген сияқты. Жылу жағы қалай ол жағы? Кейде демалыста түнде суды өшіріп тастайтын, иә. Сол кешке дейін бәрі жұмыстарды тез істеп алатынбыз. Студентсіз, иә, яғни ұнап жатыр ма? Иә, ұнайды ғой енді. Өмір сүруге қаншалықты қолайлы қала? Мысалы, ертең оқу бітіргеннен кейін Астанада тұрар ма едіңіз? Негізі тұрғылықты жері жақсы, орналасқан жері жақсы. Ауа райы барлығы ұнайды, бірақ сәл қымбатшылық бар. Сол жағы студенттерге сәл тиімді емес та ол нәрсе. Сондықтан сол жұмыс істеуге тура келеді, сабақпен бірге алып жүруге тура келеді. Бұл жер енді бір түсінгеніміз енді таза жұмыс істейтін қала екен. Қыдыратын емес. Бір күн жатсаң минуста қаласыз. Сол үшін күнде жұмыс істеу керек. Негізі қала ретінде бір жаны бар ма? Сіз бір қалай сезінесіз Астанада өзіңізді? Әлде тек сол қарбалас жұмыс па? Жоқ, қала ретінде жаны бар қала. Әдемі қала ма? Сол жақ жағалау бірінші. Астана дегенде сол жақ жағалау еске түседі. Сол жағалауда үй көп салынып жатқан жоқ па қазір? Енді ол заманның талабы солай шығар. Салыну керек шығар. Не только жастарға, тек жаңа қарт адамдарға да бар ғой. Мысалы ботаникалық саябақ, парктар, жетісу парк, жерұйық парк. Сол жаққа барып пикник жасауға болады, өзіміздің семейнің отырыстарымызды істеуге болады. Сосын торговый домдар бар, кәдімгі сауда үйлер, сол жақта қыдырсақ болады.
Ол жағынан кемшілік жоқ. Жоқ, жоқ, ол жақ жақсы. Бәрі қыдыруға да болады, демалуға да болады, жұмыс істеуге де болады, дәл сондай ғой. Мәдени ошақтарға көп барып тұрасыздар ма? Сонда театр, концерт. Театр, концерттерге көп барамыз, иә. Енді концерттер қымбаттау болады, иә, ал мемлекеттен бюджет бөлінетін театрлар жақсы. Білмеймін, өзім үшін қолайлы. Жақсы, жаман деп айта алмаймын. Сол жағалауда тұрасыз ба, әлде оң жағалауда ма? Сол жағалауда. Сол жағалаудың кептелістері былай ыңғайсыздық тудырмай ма? Тудырады, ыңғайсыздықтар тудырады. Міне әлі тосып тұрмын автобусты. Міне мәңгілік елде тұрмын. Біздің бүгінгі сауалнамамыздың нәтижесінде өздеріңіз байқағандарыңыздай, халықтың көбі Астана өмір сүруге қолайлы қала екенін, оның ішінде сауда орталықтарының, мәдени ошақтардың, жұмыс орындарының көптігін айтып пікір білдірді. Ал енді бірі Астана әлемдегі Ұланбатырдан кейінгі ең суық қала болғандықтан ауа райының да қолайсыздығын айтты. Дегенмен 25 жылда елордамызға ағылып жатқан халық қарасы көп, сондықтан Астана тек зәулім сарайларға, зәулім ғимараттарға толы мегаполис емес, өзіндік жаны бар, ерекше бір әсері, вайбы бар қала деп айтуға толық негіз бар. Біреулер Астана күніне 4 күн демалыс берді деп төбесі көкке екі ақ елі жетпей қуанып жатқан шығар, кім білсін. Әрине, демалған жақсы, бірақ қазір тап атқамінерлер үшін аяқты көтеріп жататын уақыт емес. Атқарар істері, атқарамыз деген істері шаш етектен. Күнтізбеге қарасаң, күлкің қашады, себебі жылыту маусымына аз ғана уақыт қалды. Екібастұз, Риддер, Жезқазған, Кентау сияқты қалаларды еске алғанда есің шығады. Өткен жағдай өзімен кетсін дейсің, бірақ өзгеріс бар ма? Не істелді, не істелмей жатыр? Бұл жолы Кентау жайынан кеңірек тарқатқалы тұрмыз. Бұл Кентау қаласындағы 2 жыл бұрынғы көрініс. Қаңтар айында құбырлар жарылып, жұрт аязды күні жылусыз қалған еді. Ал мынау өткен қыстағы жағдай. Қыс ортасында жылусыз қалған тұрғындар бүрсен қағып қалған болатын. Жылымайды. Жылыса өтірік қолмен ұстайсың, болды. Кентаулықтардың жыл сайын қыс ортасында жылусыз қалуына энергоорталықтың әбден ескірген себеп болған. Өткен ғасырдың ортасында іске қосылған жылу орталығы соңғы 30 жылдан бері талапқа сай күрделі жөндеу көрмепті. Мұнда 8 қазандықтың барлығы тозған. Алды 51 жылдан бастап қойылған қазандықтар, соңғысы 58-59 жылдары қойылған. Екеуі кеше кеңес үкіметінің кезінде ол сол іске қосылмай қалды да, ол жұмысқа әлі қосылған жоқ. Сала мамандарының айтуынша, жылу қазандықтары әр 5 жыл сайын күрделі жөндеуден өтіп тұруы керек. Салдарынан құрылғылар көнеріп, жөндеуге келмей қалған. 151 күн атап етілген сезон жылу маусымы. Сонда 71 мәрте қазандықтардың тоқталу себептері болды. То жаңағы құбыр жарылады, экранный құбыр дейміз. То жаңағы подшипник кетеді. Сонымен Кентаудағы нөмір 5-ші жылу орталығының қазіргі жай-күйі осындай. Әзірге бастапқы жөндеу жұмыстарына облыстық бюджеттен 2 миллиард теңгеден астам қаржы қаралған. Кентау қаласының әкімі Жандос Тасыптың айтуынша, жылу энергия орталығын қайта құру жұмыстары 3 кезең бойынша жүргізіледі. Қазіргі таңда тозығы жеткен 66 шақырым магистралдық жүйені мердігер мекеме анықталды. 4-7 шақырым жерін демонтаж жұмыстарын толығымен аяқтады. Мынау жобаның құны 4-4 болатын болса, 2-1 биыл бөлінді. Бұған жаңағы 4-7 шақырым мен 2 насосный станцияны жөндеу жоспарлап отырмыз. 5-ші, 6-ші және 7-ші қазандықтар сентябрьдің соңында пайдалануға береміз кесте бойынша. Біз жылу маусымына 2 жаңа қазанмен және 4 ағымдағы жөндеуден өткен қазандықпен кіреміз деп жоспарлап отырмыз. Осылайша жылдар бойы қордаланған мәселе биылдан бастап қолға алына бастады. Сен қозғалғанмен алда атқарылатын жұмыс ауқымды, оған қажетті қаражат та қомақты. Жалпы жылу орталығын толық күрделі жөндеуден өткізу үшін 13 миллиард теңгеден астам қаражат қажет дейді мамандар. Сондықтан жергілікті билік республикалық бюджеттен қаржы сұрап отыр. Осы аптада орталық мемлекеттік органдар мен облыс әкімдіктері басшыларының қатысуымен алдағы жылу беру маусымына дайындық мәселелері жөнінде кеңесте премьер-министр Әлихан Смайылов Кентау жылу электр орталығының 4 қазандығын күрделі жөндеуден өткізу жоспарланған. Алайда жобалық сметалық құжаты әлі де мемлекеттік сараптамадан өтуде екенін атап өтті. Демек қажетті қаржының жақын арада бөліне қою екіталай. Сондықтан жергілікті биліктің қолда бар мен амалдай тұрудан басқа амалы жоқ. Жиында үкімет басшысы елімізде 19 жылу электр орталығы қызыл аймақта тұрғанын жеткізді. Жылу беру маусымына дайындық мәселелері үлкен әлеуметтік маңызға ие деді. Сондықтан жауаптыларға қазірден бастап әрі апаттардың алдын алып, жылыту маусымының тұрақты өту үшін қажетті шараларды қабылдау қажеттігін ескертті. Арқаны кеңге салатын уақыт жоқ. Жаз ортасы келіп қалды. Тәулік бойы жұмыс істеу керек.
Сондай-ақ үкімет басшысы жиын соңында бірлескен іс-қимылды күшейтіп, бірінші вице-премьер Роман Склярға және энергетика министрі Алмасадам Сатқалиевке елдегі энергетикалық нысандарды тексеруді тапсырды. Ағылшын жазушысы Уэллс Герберт өмірдің әр секундындағы ғажайып пен құпияны сағат пен күнтізбенің көлегейлеуіне жол бермеңіз депті. Сол ғажайып пен құпия әрбіріміздің өмірімізде болса шіркін, сағат пен күнтізбеге қарауға мұршасы болмай, қанша адам қарбалас тірлікпен жүр. Солардың біразы бізге хабарласып, бізден үміт күтеді. Ал біз қолымыздан келгенін қылып, олардың мәселесі оң шешім табуына әрекет етеміз. Әрекетімізден берекет болса екен дейміз, ендеше бір есеп болсын. Бізге проблемасын айтып хабарласатындар көп. Бірінші маусым күні шыққан хабарымызда Астананың Отау шағын ауданындағы 5-ші үй тұрғындарының мәселесін көтерген едік. Майда балаларға садик керек, балабақша, мектеп жоқ. Автобуспен ол балалар жеткізу деген өте қиын ғой ол. Бір адам обязательно қалу керек үйде, бір баланы апару үшін. Шақын балабақша, ең шақын мектеп қай жерде сонда бұл жерде? Қайда апарсыз? Мен білмедім, бұл жақын жерде енді только үш қозда бар балабақша. И мына не де? Юго-Восток. Өздеріңіз ойлаңыз, қанша уақыт кетеді, автобус күткен бәрі сол. Мен өзім, Нажмеденоваға 93-ші мектепке барамыз. 93-ші мектепке апарамыз. Қазір біздің балалар только мектепке ғана барып келеді. Кейде жаңағыдай апармай, бармай қаламыз. Көп себептермен бармай қаламыз. Енді алыс жол. Конкурсқа қатысқан кезде 1200 балаға мектеп және садик болады деп айтқан болатын. Осы көшіп келген кезде көзіміз жетті, ешқандай садикте, мектепте жоқ. Яғни план бойынша мына жерде мектеп салыну керек болатын. Көріп тұрғаныңыздай жапандала ештеңе жоқ. Көпшілік айтқан мектеп мәселесіне қатысты Астана қаласы әкімдігінен жауап алдық. Ал Отау тұрғын үй кешеніне келетін болсақ, жайлы мектеп пилоттық ұлттық жобасын іске асыру аясында оқушы орындарының тапшылығын шешу үшін 2023 жылы А-102 және А-104 көшелерінің қиылысында 2000 орындық мектеп салу жоспарлануда. Бұл шешімі табыла кеткен бір мәселе деңіз, ал Астанадағы тас кескен 17 Б мекенжайының тұрғындары мынадай шағым айтқан еді бізге. Таскескен көшесі жаңағы үйді салғаннан бері жаңағы жол қалай бұзылып тұр. Содан бері бір ретте жөндеу жұмыстары жүргізілген жоқ. Әр жағында Айнакөлде жолдар жөндеу жұмыстары жүргізілді, бірақ та мынау Таскескен көшесінің жолдары өте нашар. Соның себебінен біздің көлік машинамыз сынып, жаңағы қыста мына жерден гололед болып, машиналар батып қиыншылық көріп отырмыз. Бұл 18 мамыр күні шыққан эфирден үзінді. Біз мәселені көтердік, араға 2-3 күн салып жол жөндеу жұмыстары басталып кетті. Қазір тұрғындар айтқан Сағадат Нұрмағамбетов көшесі жөнделіп, Таскескен көшесіне бір қабат асфальт төселді. Тұрғындар бір мәселенің болса да шешілгеніне риза. Енді ауыл аймақтың жағдайына көз салсақ, бұл Қызылорда облысының Арал ауданындағы Шөмішкөл ауылының жолы. Қиыншылығын көрдім біраз осы жолдың. Біздің еліміздің тіршілігі, пойыз қамнетімізді, күтіп алатымызды бәрін сол қазалдан неғыламыз. Өйткені өзіміздің ауданымызға алыс жол. Аралдан күткеннен бізге тиімдісі қазалдан күткен. Қазал бізге 70 километр, Арал 110 километр жер. Сол үшін біз қазалдан аламыз. Продуктіге баратын жолымыз мына осы. Өте нашар жол. Қыста қар, қыста жүруге жоқ вообще. 21-ші ғасырда өмір сүріп жатырмыз, бірақ енді жолымыз әлі 19-ші ғасырдың жолындай. Мен өмірі енді көзімді ашқалы жүргізушімін. Күн жүреміз, түн жүреміз, қыста, қар кезінде, батпақ кезінде жүреміз. Талай болды, мына осы Бекарыстанмен екі ортаға түнеп қалған кездеріміз болды. Көлігіміз батып, онан көлік шақырып, бір-бірімізді сүйреп дегендей сондай көп қиыншылықтар көрдік. Әлде көріп көрдіңіз. Батып қалады, қарға кептеліп. Мен өзім талай көмекке бардым, мен өзім де талай адамды көмекке шақырдым сондай жағдайда. Енді осы біз естіп отырмыз. Қазал ауданы, мына жерде бір Қотанкөл деген Арал мен екі ортаның шекарасы бар. Осы жерден 10 километр жер. Соған дейін трассаны тартайын деп жатыр Қазал ауданы. Соған апарып мынаны бізді қосса дейміз халықтың несі. Біз Шөмішкөлдегі осы жолға қатысты сауалдарымызды қою үшін Арал аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөліміне хабарластық.
2-3 gün bürün audan akımı ve yedin mekinleri aralığında audan başlığı osu bağıtta zolda da iskar sürümüz kajet dönümde tapsarması berdi. Ara aray, Ransıday Kulkan, Kotan Kulge aray, aynalma zol bol çıxarılı. Kazal audanından keletin zol Kotan Kulge deyin jasap gelse, jobanı. Biz sonu ara aray jarlıqtırıp, işe osuna esiptep çıktık, kança kilometre, kança şahın kayıt. 15 şahının jobasında Proyekin bu süreç, Kazal Ağdan'ın şikayetlerimiz. Bu vakte de hazır izleştirdiğimiz, izleştirdiğimizlerin çastadatımız bir Ruslarımızla 24-25'e İngiliz oturmuş. Bunu tağı bir şeşimi tabılgan meselenin qatarına qosıңız. Şömşköldikler aytqan kelesi mesele, aul jıl sayın ülkeyip jatqan soñ elektr toğın tarataтын qosalqı transformatorlıq stansiyanın küşi jetpeyt, jarıq jiyi öşet. Burgun tibet bolat, burgun bolmayt. Rau, otradı osu kalktın, tırşılı olgan engeyin koldarında gel, kalajenlik bolat, malajenlik bolat, ana buna uyandı. Tırmış şaqtar qasın, son dengeler çok ıstaydı o. Televizyonlar, no kudurum dağın televizyonlar janat, kalajenlikler janat. Kede, dağılda bir dağıl bolsa bolda, sönütte kalat. Sol ışın biz bu kılgazağı, dağı yeni şahımız gerek, ya barıp alıp bölümümüz gerek. Elektrik mi? Elektrik de. Biz şüphetsiz oturup, yani o soğuk kalırız. Öz küşümünün, öz küşümünün buna adam bastap, buna bölümden bastap, buna sımının bərin öz küşümünün tartıp aldım. 2010'dan bastap. Kide özünüz kaladık. Sonun bərin ayda öz karajatımın jalgayımın. Biz bu meseleni de atkamnerlerge jetkizdik. Köşköl ауылы осы 2023-тің аяғына дейін атқарып шығамызды жоспарлап отыр. Бұл аудан әкімінің тікелей бақылауында. Оның ішінде жаңағы трансформатор подстанциясы, жаңағы тартылатын бөренелері, сымы барлығы кіре ме сонда? Иә, қазіргі таңда ол елді мекенге қажетті деп танып тұрған бір дана КТП және 1,5 шақырым электр желісі. Одан бөлек бұрынғы ескі 36-34 баған ағаш бағандар темір бетонға ауыстыру жұмыстары сол жобаның ішіне енгізіліп отыр. Бұл біз көтерген проблемалардың бір парасы ғана. Міне осылай мәселенің түйткілді түйіні тарқатылған сайын біздің бұл жұмысқа деген құлшынысымыз арта түспек. Халықтың алғысы бізді жігерлендіреді. Құрметті көрермен, бүгін бейсенбі, шілденің 6-сы. Сенесіз бе? Басқаның емес, басқаланың күні. Құтты болсын. Хабарласып тұрыңыздар. Бізге хабарласқан әр азаматтың сөзі маңызды.